Ladies and gentlemen, we continue our video show about the re-education camp at China. This gentleman called it Big Murat Nusufkhan, born at China at 1918, immigrated to Kazakhstan from China 2005 and now a Kazakhstan citizen. Big Murat Nusufkhan, we all tell about his two relatives. One is Baurjan Sarsen. His name is Baurjan, family name is Sarsen, born at 1987 at China, detained the March of 2018. Second relative is Gulsharwan Rahimbal. Her name is Gulsharwan. Her family name is Rahimbal, born at China, born at 1970, and she detained the May of 2017 at China. About that evidence, about that facts, we will talk clearly and talk detail with Mr. Big Murat Nusufkhan. 大家好，关于新疆的再教育集中营，我们会继续我们的有关的证据，我们会继续给大家显示。这位我旁边的先生叫别克穆拉提努西普汗，他的名他的名字叫别克穆拉提，姓叫努西普汗，出生于1980年在新疆，2005年移民哈萨克斯坦，现在是哈萨克斯坦共和国公民。他要就是写诉状，他的两位亲戚，一个是保尔江萨尔森，他的名字叫保尔江，他的姓叫萨尔森，出生于中国，1987年的2018年3月非法逮捕。第二个他的亲戚是叫Gulsharwan Rahimbal， 用中文他的名字叫古力沙日完，他的姓叫日阿赫木巴里，1970年出生的，2017年6月被逮捕的。Бұлардың бәрі Қытайдың қай жерінде ұсталды? Бұлардың екеуі де Моңғолгүреден ұсталды. Моңғолгүре ауданы Атсауыттан, нәсілді Атсауыттан, Моңғолгүре нәсіл. Енді сен осы өзіңді, туыстарыңды таныстыра кет тікелей қазақ тілінде. Менің Gulsharwan Rahimbal деген қызы деген менің өзім туған әкемнің ағасының қызы. Яғни немере апайым болды ма? Немере апайым. Gulsharwan Rahimbal қызы. Бұлар негізі осы жаққа көшіп келген, балалардың бәрі азаматтық алған, осы Қазақстан азаматы, келген ауданда тұрады. Өзі ықтиярхатпен жүрген. Gulsharwan өзі ықтиярхатпен жүрген. Яғни бұл Қазақстанға көшіп келген адам емес, балалар осында. Ықтиярхатпен жүрген. Сосын ол жақтағы облысын өшіру туралы шақырады. Шақырғасын бұлар кішкене қызын алып өтіп кеткеннен кейін шекарада қанша 5-6 сағат ұстап тексерген. Кейін пәйшісолар бағанағы үйіне өздері апарып қойған. Полиция? Иә, полиция өздері апарып қойған, кішкене қызды бір жолаушылар қосып жерген. Сосын бақылауда боласың деген, кейін бақылауда боласың деп жүріп, қайсайды қайсың деген белгісіз саяси лагерге алып кеткен. Оның жағдайы сол. Gulsharwanның балалар қанша баласы бар? Gulsharwanның 2 баласы бар, негізі 4 баласы бар. 4 баласы болғанда 2 баласы осы жаққа көшіп келген, осы жақтың азаматы, семьялар бар. Кеген аудан Райымбек ауылында тұрады ма? Кегенде тұрады ғой. Алматы облысы. Иә, Алматы облысында. Ал бір баласы сол жақта үйден, сол жақта қалған. Қытайда тұрады, сол жақта тұрады. Ана қызы осы жақта оқып жүрген қыз еді. Алып кірген, сол 6-шы айға каникулдың кезінде. Бірге алып кірген, содан қайтып келе алмай қалды. Сол шешесін саяси лагерге алып кетті. Ол қыз қайда екені белгісіз. Қыз әзір нағашысының қолында. Қанша жаста қыз? Нағашысының қолында 9 жаста. 8-ден 9-ға шығатын қыз. Сонымен сол нағашысының қолында оқып жатыр деп естідік біз. Ешқандай хабар-ошар алып хабарласамаймыз. Бәрімізді қимылданға кіргізіп тастаған. Қара тізімге кіргізіп тастаған. Біз ешқандай хабар-ошарсыз. Сосын екінші адам Бауыржан Сәрсенұлы, мен келіншегімнің туған інісі. Балдызым. Шымкентше айтқанда қайным. Иә. Сол қайнатаның жалғыз ұлы еді бұл. Жалғыз ұл ма? Жалғыз ұл еді бұл.
4 қыздың ішінде жалғыз ұл болатын. Биыл 2018 бағанағы елдің бәрін бастырып қалып ұстап жатқан кезде Чағанның алдында қайнатам мен қайнапам екеуі де келді бізге. Бағанағы қанша жерден тамға бастырған, қол қойған, екеуі де паспортын алып үйге келеді. Үйге келгеннен кейін 20 күнде осында болады. Біз енді о жақтың жағдайын сұрадық, сөйтсек, ой, онда ештеңе жоқ, бәрі жақсы деді. Сосын үйде отырып бағанағы баласына телефон ұрды, бір 2 рет ұрды ма, 3 рет ұрды, телефон ұрды. Не істебасыңдар, өздері мал шаруамен айналысады, мал шаруа қандай, қораға бардың ба деген сияқты сұрақтармен, тұрмыстық сұрақ. Иә, тұрмыстық сұрақтармен үйде отырып бір қанша рет телефон ұрды. Сол болғаны. Содан бұлар сол Чағанның алдында бір 4 күн бұрын өздері кел деген күннен 2-3 күн бұрын барайық, өйтпесе қиын жағдай деп сөйтіп кеткен. Барғаннан кейін жетіп алдыңдар ма деп хабарластым. Хабарласып едім, болды, біз хабарласпасақ, сендер бізге хабарласпаңдар деді. Содан еш хабарсыз. Кейін осы жақында елдерден естідік. Сол атам мен енем барғаннан кейін 2-3 күн ішінде бағана балдызымды бағана саяси лагерге алып кетіп қамап тастаған. Іздеп барса, іздесең өзімді де қамаймын депті. Енем де, атам да екеуі де бағана қан басынан кезек-кезек жығылып, жағдайлар ауыр. Сосын бағана ата енем осы жақта жүрген кезде бағана балдызым соқыр ішек болып операцияға түседі екен. Үрімжіге барып операция жасатып кетті. Бағанағы саяси үйреніп алып кеткен кезінде оның операциядан шыққанына бір апта болған ба, болмаған ба сондай жағдайда. Оның ауру жағдайына ештеңесіне қарамастан солай алып кеткен. Сосын еш хабар ала алмай отырмыз. Жағдай өте ауыр. Енді елбасынан, Қазақстан сыртқы істер министрінен, дүниежүзі адам құқығын қорғау ұйымдарынан Қытайда болып жатқан әкесі баласына телефон ұрған үшін саяси үйреніп алып кеткен. Сол бір қылмыс болып табылып тұрған қазіргі жағдайда бір шектеу болса, соны сұраймыз. Сол жалпы жағдай. This gentleman, Bekmurat Nusuphan, told so many factors about the re-education camp and the situation of China. Baurjan Sarsen, the Mr. Bekmurat's wife's only one brother. Baurjan is a brother of Bekmurat's wife's. And this gentleman, Bekmurat Nusuphan, says that when her father-in-law, Mr. Sarsen, coming to Kazakhstan in this winter, in this March of the 2018, and the father-in-law of the Bekmurat called it back to China and talked with his son Baurjan. And the father talked with his son in mobile phone and asked how you are and do you have any problems and any kind of very similar things they talked on phone. But after the Mr. Sarsen going back to China, the Chinese officials arrested his son Baurjan. Now Baurjan Sarsen is at Chinese jail because he received one call from outside of China and he talked with his father. That's very amusing, very unbelievable things. Chinese governments, Chinese officials arrested any kind of Chinese citizen, especially like Kazakh minority, because one son received one call from his father. His father also Chinese citizen, and just at that moment stand at the outside of China. That's a crime at China. That's a crime only in China. So we require the United Nations and any kind of human rights organizations, please help us. 这位别克姆拉提努西普汗先生，在他的刚才用哈萨克文跟我们谈话的过程中，他说出了很多惊人的消息。他说，
他爱人的弟弟，唯一的一个弟弟保尔江萨尔森，他的名字叫保尔江萨尔森。他2018年3月被中国当局非法逮捕的唯一的一个原因是，保尔江跟他的父亲通话了。当时他的父亲在哈萨克斯坦，他父亲来了哈萨克斯坦以后，给自己的儿子打回电话，报了平安，又说了一些就是他们的家庭的有一些事儿。其实这些事儿就是一个普通的家常的一个很普通的谈话而已。没有任何涉及到宗教或者政治的任何问题。一个父亲打了电话给自己的儿子，报了平安，然后就问他的情况。就这个原因，当他的父亲回中国以后，2018年3月，因为跟国外的人通话的原因，就作为一个罪名把保尔江萨尔森逮捕了。我们再次要求联合国，包括全世界的相关人权组织们，包括韩国政府，帮助我们。We call all over the world, we call United Nations, the Human Rights Committee of the United Nations, and any kind of human rights organizations of the world, please help us. If you need any kind of information from us, if you want to understand what happened to re-education camp at China, come to Kazakhstan and call us. And you can text me by WhatsApp. +7 747 063 9031。如果你们想了解新疆的在教育营发生什么，尽管来哈萨克斯坦，跟我们 WhatsApp 和电话联系。我们的电话号码和 WhatsApp 是正7 747 063 9031。